Талдықорғанда жігері мұқалмаған Дамир Нүркежанов есімді жігіт тұрады. Ол екінші топтаған мүгедектігіне қарамастан өзінің робототехника мектебін ашты. Белсенді жас бұл мақсатына жету үшін бірнеше жыл тынбай еңбек етіпті. Жоғарғы оқу орнындағы мамандығына сай білімін жетілдіріп, арнайы жоба дайындаған. Соның нәтижесінде грант ұсынатын әлеуметтік конкурстарға қатысты. Берілген қайтарымсыз қаржыға техника алып, оқу орталығының негізін қалады. Қазір онда 3 адам жұмыс істейді. Олар қызығушылық танытқан балаларға робот құрастыруды және бағдарлауды үйретіп жүр. Техника тілін меңгерген жеткіншектер бүгінгі күнге дейін 11 байқауға қатысып, жүлделі орындарды иеленген. Маған бұл жерге келген ұнайды. Өйткені мен бұл жерде көп роботтар жасадым, программаны білдім. Жаңа жылға орай қыста жарыс болды, содан мен бірінші орын алдым. Жалпы бұның бәрі бірден келген жоқ. Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің бірінші курсынан бастап осында конкурстарға қатыса бастадым. Одан тәжірибем аз екендігін білгеннен соң сол университеттің стартап академиясынан білім алдым. Сол жерден мықты-мықты кәсіпкерлерден кездесу өткізіп, одан кейін стартап конкурстарға қатысып, одан кейін барып жаңағы сол университеттің IT орталығында жұмыс істеп, барлығын қоса келе осы қазіргі таңда осы робототехника мектебімізді сәтті жүргізіп отырған жайымыз бар. Біздің мақсатымыз осы, яғни біздің миссиямыз болашақта сұранысқа ие болатын, еліне қызмет ететін мықты IT мамандарын дайындау болып табылады.